Қайырлы күн, құрметті оқырмандар! Бүгінгі «Бір ел, бір кітап» республикалық акциясында 30 кітап тәуелсіздік өту жылдығына атты таныған қазақстандық авторлардың поэзия, проза, драматургия, балалар әдебиеті және аударма саласындағы 30 үздік шығармасы жалпы халықтық оқуға іріктелді. Солардың бірі қазақ поэзиясының інжу маржандарының бірі әдебиетінің айтулы ақын Жұмекен Сабырұлы Нәжімеденов. Бүгінгі челлендж жақының шығармаларына арналады. Қазақстан Республикасы мемлекеттік әнұранының авторы. Оның шығармашылық жолы ақынның 21 жасында басталған. Ақын қайтқаннан кейін жарық көрген он жинағына көзі тірі кезінде жарияланбаған өлеңдері, поэмалары, повестері мен романдары, мақалалары мен аудармалары және тоғыз күйінді. Оның шығармалары көптеген тілдерге аударылып басылды. Ақын Ванисевскийдің Евтушенконың «Хикмет» пен «Файзи» шығармаларын аударған. Жұмекен Нәжімеденов Қазақстан жастар одағы сыйлығының иегері марапатымен марапатталған. Жұмекен Нәжімеденов менің елім. Көкірегімнің үмітімен тілегі күй боп түлеп күн боп шығып келеді. Күн астында көк төбелер түледі менің елім, менің елім гүл елі. Айтпағым бір ағыл тегіл сыр еді, шежіреңе ол өлең болып кіреді, мендегі өнер, сен деп өмір сүреді, менің елім, менің елім жыр еді. Қанат қондап таң атқанда шығыстан, торғайым бар қыраныңмен бір ұшқан, жүрегім бар жүрегіңмен ұғысқан, менің елім, менің елім Гүлістан. Салқындап саясында самал көлін, бұла өскен баяғыдан балаң менің, сімірле саумалымды бұл жолыда сабылып сағымды өлке саған келдім. Тағы да топырағыңды жаңар дізім, сен десем балбұл жайнап жанар жүзім, бір пиел, бір ықылас қолда барып, әкелген базарлығым сол болады. Тікенге балтырымды талатып ем, ал қазір дала барқып дала кілем, кетіп ем сол даладан шыбық мініп, оралдым бір талаптың қанатымен. Сырым бар тереңімде көрінбеген, жырым бар шебер қолмен өрілмеген, әйтеуір біреуімін көп балаңның өзімді елім деген, ерім деген. Бүгін аспаны алтындан даласы, думанды бастады далама қарашы. Кеңгізген тербеген тербеден шықты ғой, дән егіп терлеген қазағым мықты ғой. Менің елім, менің елім, гүлің болар егінемін, жұрың болып төгілемін менің, туған жерім менің Қазақстаным. Жұмекен Нәжімеденов, туған жер. Сенде өткен әрбір күнім сайранмаған, сайран керек асылға байланбаған, суырсан қынабынан қылышыңмен, балтаңмын тот баспаған қайралмаған, өзіңнен өзге асылдар маған тегін, өзіммен келем толып сәл орта едім, қиналсам көтер алмай ауырымды, қолыңа тамар менің адал жерім. Дүние неткен кенеді өлеңім оқып берем сіздерге. Дүние неткен кенеді, мұнда көктем, анда қыз. Дүние, дүние, дүние дегені. Махаббат үміт алданыш. Махаббат үміт қысшасы, қонысын тапты кеудемнен. Өмірдің екі ұстазы шәкірт боп саған келемнен. Дүние неткен кенеді, қарада көктем, қарда қыз. Айдайды өмір мекемені, адамға біткен арнамыз. Арнамыз аты бір майдан, бір майдан менің мекемім. Тынбайды жел, тынбайды ән, сол әнмен еріп кетемін. Дүние неткен кенеді, жана егілген жас шыбық. Бәйтерек болып келеді, бәйтерек бақыт жақсылық. Жақсы ойға шығу жаттықпын, туған жер ата мықты ғой. Көлеңке жағы бақыттың қырсық деп аталыпты ғой. Дүние неткен кенеді, көрдің ғой кен екенін. Дүние неткен кенеді, дүние менің мекенім.